Сәлеметсіздер балалар, сабаққа қош келдіңдер. Eyes Open 6 сыныптың 4 модульдің 46 беттегі тапсырмаларын орындайтын боламыз. Сабақты басламастан бұрын менің арнама тіркеліп, подписаться етіп қойыңдар, және де сабақты 5-10-15 минут уақыттарында бөліп, соңына дейін тыңдаңдар, қараңдар, сол уақытта сендерге барлығы түсінікті болады. Сабақтың тақырыбы A funny story, көңілді оқиға. Exercise 1. In the picture, the girl at the back on the line is called Liz. Do you think she knows the lady in front of her? What do you think the lady is asking her to do? Мына суретке қараймыз, және де мына тұрған қызға қараймыз. Оның есімі Liz екен, ол алдында тұрған do you think she knows ол жанында тұрған әйел туралы бір нәрсе біледі ме дейді. Неге ол екеуі бір-бірімен сөйлесіп тұр, мына әйел мынадан бір нәрсе сұрап тұр ма деп сұрап тұр екен. I don't think Liz knows the old lady. Maybe the lady is asking Liz to help her buy a cake or to let her go ahead in the queue. Менің ойымша, Лиз ол әйелді танымайды. Әйел оған алдымен кассаға өтіп, торт сатып алуға көмектесуі немесе кезекте орнын беруді сұрап тұрған болуы мүмкін. Exercise 2. Listen to Liz's story. Check your ideas for exercise 1 дейді. Мына оқиғаны тыңда дейді, және өзіңнің ойыңды салыстыр дейді. No, I don't think Liz knows the old lady. Maybe the lady is asking Liz to pay for her cake or help her something. Келесі exercise 3. Listen again. Are the sentences true or false? Correct the false sentences. Мұнда дейді, сөйлемдерді тыңдалымды тыңда дейді, сөйлемдерді оқы дейді, және true false екен анықтаймыз, және де false сөйлемді дұрыста деп берген екен. Liz went shopping to buy a cake for her birthday. Liz дүкенге өзінің туған күніне торт сатып алу үшін барды. False. Liz went shopping to buy cakes for her friend's birthday. Ол өзінің досының туған күніне сыйлық алуға барыпты. After Liz arrived at the shop, 4 other people came in. Liz дүкенге келген уақытта дейді, онда басқа да 4 адам болды дейді. True, дұрыс, ол жерде 4 адам бар. The lady said that Liz looked like her granddaughter. Әйел оған өзін немересіне ұқсайды деп айтты дейді. True. Katie said goodbye to her grandmother. Katie өзінің әжесіне сау бол деп айтты. False. Liz said goodbye to the old dedi. Ол жерде Liz мына кісіге сау бол деп айтқан екен. Liz paid for the old lady's cakes. Лиза мына үлкен кісінің тортын төлеп берді. False, төлеп берген жоқ. The old lady paid for Liz's cake. Лизаның тортына төлеп берген екен, қайта үлкен әйел. Exercise 4. Look at the examples from the listening and answer the questions. Мына жерде сұрақтарға жауап бер дейді. Are the words involved adjectives or adverbs? Жоғарыда берілген сөздер quietly, loudly, adverbs па немесе adjectives па деп сұрап тұр. Adjective деген бізде сын есім болса, adverbs деген бізде үстеу. Олар бізде adverbs үстеу. What do we usually add to adjectives to make adverbs? Сын есімнен үстеу жасау үшін қалай жасаймыз? You usually add lie to adjectives to make adverbs. Үстеу жасау үшін сын есімге l және y әріптерін қоса отырып, үстеу жасайды екен біз. Яғни үстеу дегеніміз бұл қандай жағдайда сын есімдерге l және i әріптерін қосу арқылы үстеу жасайды екен біз. Мысалыға quick, quickly, careful, carefully, loud, loudly. Және де мұнда бізде бірақ барлық үстеулер l және i арқылы жасалынбайды. Кейбір ерекше түрді де болады. Мысалға, олар irregular, дұрыс емес үстеулер. Good, well, fast, fast, hard, hard деген секілді кейбіреу өзгеріссіз қалады, кейбіреулері осылай жазылады екен. Келесі exercise 5. Complete the sentences with the correct form of the adjectives in brackets, then listen, check and repeat. Мұнда бізге мына суреттерге қараңдар дейді. Мына жерде жақшада берілген сын есімдерден дұрыстап
дұрыс сөйлем жасаңдар деп берген екен. Бізде мынау A, he cooks very badly. Ол өте нашар пісіреді. B, the insect moved slowly across the leaf. Құрт жапырақтың үстімен баяу қозғалды. Дейді, өткен жағдайда тұр ғой, moved деп. Бізде бұл жерде slow сынесім, slowly уже adverbs болып өзгереді. I carried the expensive glasses very carefully. Мен қымбат әйнектерді өте абайлап тасымалдадым. Бізде carefully болып өзгерді. The children were playing very happily. Балалар өте бақытты ойнап жүрді. I got dressed quickly and went out. Мен тез киіндім де шықтым. Quickly болып өзгерді. She answered all of the questions easily. Ол барлық сұрақтарға оңай жауап берді. Easily болып өзгерді. He paints very well. Ол өте жақсы сурет салады. Good, well бұл бізде irregular болып жүреді. She opened the door quietly. Ол есікті ақырын тыныш ашты. Quietly болып өзгерді. Мұнда бізде badly, slowly, carefully, happily, quickly, easily, well және quietly adverbs болып есептелінеді. Келесі exercise 6. 6-шы тапсырма. Write your answers to the questions. Мына сұрақтарға жауап беруіміз қажет. Do you always do your homework carefully? Сен әрқашан үй жұмысын ақырын орындайсың ба, ұқыпты орындайсың ба дейді. Yes, I always do my homework carefully. Can you speak English well? Сен ағылшын тілінде жақсы сөйлейсің бе? Yes, I can speak English well. Do you get dressed for school quickly? Сен мектепке жылдам киінесің бе? Yes, I get dressed for school quickly. Is there anything you do badly? Сен қандай да бір істі жаман жасайсың ба? дейді. Yes, sometimes I do some things badly. Мен кей кезде басқа да жұмыстарды нашар жасаймын. Do you always speak in class quietly? Сен сыныпта ақырын сөйлейсің бе? No, I don't always speak quietly in class. What can you do easily? Сен нені оңай жасайсың? I can draw easily. Мен суретті оңай сала аламын. Exercise 7. Work with a partner. Ask and answer the questions from exercise 6 дейді. Мына сұрақтарға жауап жаз деген екен. Мұнда жазып қалдырдым. Do you always do your homework carefully? Yes, I always do my homework carefully. Мұны жерден дәл мынау 6-шының жауаптарын осында қойып жазып шықтым. Do you get dressed for school quickly? Yes, I get dressed quickly for school. Is there anything you do badly? Yes, sometimes I do some things badly. Do you always speak in class quietly? No, I don't always speak quietly in class. What can you do easily? I can draw easily. Мен суретті оңай саламын. Онда бізде carefully, well, quickly, badly, quietly, easily барлығы бізде adverbs болып есептелінеді. Өйткені сын есімге l және y қосылып тұр. Мысалға quick, well, бүгінгі сабақтың негізгі тақырыбы осы adverbs. Соған мұқият тыңдап, түсініп, естеріңе сақтап алыңдар. Осымен сабақ аяқталды. Менің арнама тіркеліп, подписация еткендерің үшін, видеоны уақыттарында бөліп, соңына дейін тыңдағандарың үшін көп рахмет. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.